Петропавлда облыстық кәсіпкерлер палатасының жанынан құрылған іскер әйелдер кеңесінің бастамасымен өрлеу заманатты екінші конференция өтті. Шараға өңірдің 20-дан астам бизнес-вумына қатысып, өзара тәжірибе алмасып, пайдалы ақыл кеңестерімен бөлісті. Өз ісін ашып, кәсіптен нәсіп тауып жүрген қыз-келіншектердің саны жылдан жылға артып келеді. Бүгінгі шараның мақсаты осындай әйелдерді басқаларға таныстырып, тәжірибелерін үлгі ету. Қазіргі таңда облыста 30 мыңнан аса орта және шағын бизнес субъектісі бар, соның 3-тен 1 әйелдер башлық етеді. Конференция барысында кәсіпкерлерге арналған бастау, еңбек, жас кәсіпкер, бизнесінің жол картасы секілді түрлі пайдалы бағдарламалар жайлы айтылып, жас бизнесмендерге көрсетілетін қаржылық және қаржылық емес қолдау бойынша баяндамалар оқылды. Негізгі мақсаты өңірдегі, еліміздегі кәсіпкерлерді, әйел адамдарды, жастарды кәсіпкерлік бағытқа емдеу, тарту болып табылады. Яғни, болашақ өзіміздің еліміздің жандандыратын жастарға тәлім-тәрбие беру дегендей. Енді біз бүгінгі мерекеде, мерекеде деуге болады, себебі еліміздің тәуелсіздігіміздің 30 жылдық қарсаңында бұл шара үлкен жетістігіміздің берекесі болып табылады.